Ассалаумағалейкум, ардақты асыл ағайын, көпшілік қауым, құрметті әлеумет. Мынау 12 айдың ішіндегі қасиетті ай, Рамазан айынан кейінгі, кешегі Құрбан айтынан кейінгі әулетте болып отырған қуанышты той, бүгінгі қасиетті жұма күнге тұспа тұс келіп отыр, ағайын. Бұл той жасағаныңды айтпа, сол тойға қалай жеткеніңді айт дейді. Талай белес, талай өткелден өткен, ғылым жолында, білім жолында шәкірт тәрбиелеген, бүгінгі ғылым докторы, профессор, академик, мінекей, Абибулла көкеміз бен ұлағатты ұстаз Күмісай анамыздың шаңырағындағы шүкіршілік ететіндей Жанболат ұлы мен Айгүл келіні сүндет той жасап жатыр, ағайын. Сол себептен де, қадірлі ағайын, бүгінгі той күнделікті тойдан көш ілгері десек, бүгінгі Айсұлтан, мінекей, Әлайдар, Әлинұр, Әлихан деген азаматты әкеге парыз, анаға қарыз, Құдайға шүкіршілік ететін бүгінгі осы әкеге, балаға даңқты әніменен елдің ортасында той себепкерлерін құрметпен қарсы алғанды жөн көріп отырып, ол әнді әрлеп шақыратын Қазақстан Республикасының эстрада жұлдызы Ғазизхан Шекербеков бүгінгі әкеге, балаға ұлағатты әнмен қарсы алады. Қарсы алайық, ағайын!